Бұл сәл халыққа жақын сияқты болып көрінді. Балалар психологиясын меңгерудегі табыстары кез келген режиссерға қуана беретін бақыт емес. Алғашқы фильмдерін көрші Әлібек. Торо деген түсіріп жүрді, бір күшіктермен түсірген фильмдері. Мен ойлағам осы нағыз таза балалар режиссері, кинорежиссері бізде өзі аздау ғой. Менің атым Қожаны түсірген, балалық шаққа саяхат түсірген тек Абдолла Қарсақбаев ағамызды айтамыз. Қанымбек Қасымбек түсіріп берді бір балалар өмірінен. Бұлай оны мандық тұтып, соңына түсіп, бір жеріне жеткізген режиссер жоқтың қасы бізде. Мен осы жағынан осы үлкен табыстарға жетеді деп ойлап едім. Как у всякого большого мастера, у Талгата взгляд очень широкий на мир. Поэтому он начинал, да, как режиссер детского кино, но это, знаете, я тоже начинал как режиссер музыкального кино. И что? Так сказать, невозможно все время снимать детское кино. То есть это возможно, но я думаю, что эта ниша, она недостаточно была для того, чтобы его талант, он требовал, так сказать, более широкого взгляда. И это не значит, что он отказался от детского кино. Я уверен, что когда он захочет, он всегда снимет замечательную детскую картину. Но понятно, что у него взгляд на мир очень исторический взгляд человека, который пытается, собственно, понять место человека в этой жизни. И, собственно, это и делает его большим мастером. Режиссура – это не только способность создавать, генерировать художественные образы. В кино, во всяком случае. В кино это еще способность организовать. Кинематограф – это очень сложный процесс, надо обладать профессией и надо обладать талантом организовать. То есть мало того, что ты должен знать, что ты хочешь сказать, надо сделать так. А в кино это довольно сложно, потому что это кино это не лист бумаги, это огромное количество людей, это техника, это индустрия. Надо сделать так, чтобы все это работало, и в результате ты сказал главное, то, что ты хочешь сказать. И в этом смысле, на мой взгляд, Талгат Теменов еще и человек, который обладает великолепным профессиональными знаниями. Он помимо того, что он, на мой взгляд, большой художник, большой мастер, он еще великолепный организатор. Он способен организовать кинопроцесс, он знает все тайны профессии, а они существуют, конечно. Поэтому я думаю, что именно по этой причине на него, так сказать, вот такая ответственность создать такую масштабную картину. Құдірет Құдайдың қолында. Аттың сырын білетініңді жасырмайтын шығарсың. Ат танымас қазақ жоқ. Ендеше маған жылқының пырағын таңдап бер. Сыншылығыңды көрейін. Да, он там не один в титрах, но когда я смотрел картину, я чувствовал, что вот это все Талгат организовывал. Все, что там, кто скачет, кто во что одет, как едят, какой страстью разговаривают, какой темперамент, как смотрят. Понимаете, многие драматургические вещи, динамику, ритм картины, это все в этом проекте идет от Талгата. И фильм «Кочевник» без Талгата, он абсолютно немыслим. Сонша жыл өткеннен кейін, мысалы көшпенділерді қазір кез келген шетелдікке көрсетсеңіз, ол ана жерде анау Дакоскас келіп ойнады ма, басқа келіп ойнады ма, ол оны есіне де алмайды. Ол мына қазақ жерінде бұлай болыпты ғой, қазақ тарихы бұлай болыпты ғой деп айтады. Көрдіңіз бе? Ол қалай болғанда да біздің ұлы тарихымыздың бір көрінісі. Біздің ұлы тарихымыздың бір тағдырлары. Көшпенділердің
құны жыл өткен сайын оның салмағы арта түседі. Оған мен сенімдімін. Ұлттың ерекшеліктерін, ұлттың қасиеттерін сол ұлттың атынан басқа ұлтқа таныстыра білу, таныта білу мәселе сонда. Талгат Теменов, он помимо своего таланта, природного таланта, способность создавать художественные образы, у него это лежит еще на очень таком мощном фундаменте знаний, эрудиции, как говорю, русской культуры, мировой культуры. Он оснащен и знанием кинематографа, и такие картины нельзя снять, не обладая такими знаниями. Одного таланта мало. Надо обладать всем багажом знаний, в истории, в этнографии, в литературе, в музыке, для того, чтобы создавать такие полотна. Ал енді Талғаттың театрға келуі режиссер болып, ол бір заңдылық сияқты. Өйткені оның ең баста, әу баста таңдаған мамандығы актерлік болады. Талғат ол тыным таппайтын еңбекқор адам ғой. Ол түнімен ұйықтамауға бар. Оның басында идея болса болды. Ол сол идеяны іске асырғанша, ол жаны да, жүрегі де тыным таппайды ол. Ол мысық болса да менің сырлас досым. Басқаға айтпаған сырымды соған айтам. Ай, ол мені өте жақсы көреді. Сонда сен немене? Маған айтпайтын сырларын какой-то бір мысыққа айтасың. Енді ол мені жақсы түсінеді. Ол ақылды. Ну давай сделай, давай. Настоящего мастера очень трудно загнать в рамки одного какого-то жанра, одного какого-то направления. Так и в этом смысле Талгат, он, мне кажется, может... Я, кстати, в театре видел его работы в театре. И там Кармен он поставил, так сказать, замечательный спектакль. Я никогда не думал, что он вот здесь проявит себя. Но, тем не менее, он проявляет. Ему все это интересно, потому что он видит мир в объеме. И в этом наверняка, и в этом есть, как говорится, вот признак действительно большого мастера, каким сегодня, можно сказать, Талгат Теменов является. Бұл фәнізде жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жақ. Егер кінәлі болсам, арман не? Сұнған басты қылыш кеспейсі, осыны білесің бе? Ал, менің қандай жазығым бар. Бар күнәм, елге жақсылық жасайын деген бе? Ал сонда түйгеніңді айтшы. Түйгенім, түйіндей ғана түрме адамды түземейді, түтеді. Дени Дидро, философ и знаток театрального дела. У него основной трактат называется «Парадокс об актере». Вот я бы тоже мог выпустить трактат «Парадокс о Теменове». Почему? Дело в том, что, как правило, у выдающихся режиссеров кино их приход в театр, их попытка освоить театральное пространство заканчивается в лучшем случае полуудачей. Начиная с Эйзенштейна, ну, не будем ходить так далеко, скажем, на моей памяти работа великого Тарковского, и его «Гамлет» в Ленкоме не стал событием театрального сезона. Кончаловский тоже не обрел славы на театральных подмостках. Разные искусства. Но это не потому, что я хочу сказать комплимент в адрес Талгата Теменова, но это правда, это истина. Его театральные работы, они сделаны на своей родной территории и сделаны театральным, не языком кинематографа, а разный язык у театра и у кино, сделаны именно театральным языком. Потому что он мыслит все равно кадром. Хочет он или не хочет. Это уже в его подсознании. И это замечательно. Поскольку я тоже снимал кино,
Он это знал. И я ему сказал, что я очень верен структуре кино и соединение театрального действия с киношной раскадровкой, с киношным видео рядом, что это имеет невероятное значение, потому что сегодня театр вне структуры кино не может существовать. А если еще включить телевидение, так это во 100 крат важнее. Кино, телевидение, театр – это воедино сегодня, как какой-то такой конгломерат, какой-то камень, какой-то бриллиант. Он сразу сияет совершенно по-другому. И это очень редко в театре. Но оно не зачеркивает язык театра, оно не выходит на первый план по своему мышлению. Скажем, много мне приходилось видеть на различных фестивалях, в том числе и за рубежом России, Казахстана, спектаклей, поставленных кинорежиссерами. Как правило, выстраивается павильон. И идет мышление и технология кино. И сцена отодвигается на второй план. У Кименова сплав мощного языка кинематографа, метафоричного, с крупными планами, с очень интересной композицией, но на территории, на почве театра. Кинорежиссердің қойған спектакльдер екені көрініп тұр. Ана басқа театр режиссерларының артықшылығы. Өйткені әрі ол кеңістікті ашуға, сосын ритм. Содан кейін актермен жұмыс жасауы. Бұның актерлары ойнамауға тырысады. Көрермендердің алдында спектакльде өмір сүруге тырысады екен. Кинодағыдай да. А көбінесе енді спектакль болғаннан кейін айтатынымыз, театрдың өзі жанры бөлек. Онда ылғи да каторында дейміз ғой, би көкше тұрып, киіп тұрып сөйлесу керек қой, ол галеркаменен. Кімдің, Талғаттың театрдағы кейіпкерлері де диалогқа жақын екен да, көрерменмен диалогқа, көрерменге жақынырақ, көрермендердің ішінен шыққан кейіпкерлер көбінесе. А бізде көбінесе көп классикадан бастап, Шекспирден бастап, Әуезовтен бастап, басқа да қазіргі заманғы драматургтерді спектакльге айналдырғанда көбінесе көрерменмен сахна үстіндегі актерлардың арасында үлкен бір қашықтық бар. Бұл кино метод, кино әдісі арқылы жақындатуға тырысады екен. Бүкіл сахнаны қызыл қан свет басады да, бұл жерде шың деп жаңағы дүниенің бәрі тоқтап қалады, басқаның бәрі қозғалыстан тоқтап қалады. Бұл жерде тек қарагөздің миы жұмыс істеп жатқаны. Осындай прием 3-4 жерінде болады. Анандай кульминационный жерлерінде, ең бір шарықтау шегіне жеткен кездерде спектакльдің сондай бір киноэффект. Ол өзі бір жағынан дұрыс. Ол қарагөздің сол жердегі басқа дүниенің бәрі тоқтап, тек қарагөздің ғана жан арпалысы беріліп жатқаны. Он собрал молодежь, своих учеников. А я привез своего режиссера по пластике, и ему было безумно с ними легко. И они увлеклись дико. Он даже приезжал вне нашего плана, вне нашего времени. И потом Талгат еще пригласил его вообще приехать, потому что они почувствовали, что то, что мы им предложили, это то, что буря взрываема, то, что дает крылья и возносит в песчаной буре неизвестно куда. Вот у меня это ощущение, и мне этого хотелось. А он, Талгат, он эту бурю сам создает. Он и песок привезет, он и ветродуй поставит.
и даст звук, звукорежиссера заставит записать сильный ветер. И в театре песчаная буря. И тогда все только и спрашивают, он есть или его нет? Его нет, ой, нет. Ой, идет уже, все тихо. И все начинают работать в энергии, и артисты, и все остальные. И вот это ощущение постоянного движения природы – это его основное качество. Өткен жолы шарап іштеп шақырғанда келме бе? Сонда айтқанмын елірме де берке қыз. Түрме шіркін, темірді де түзеген. У меня перед глазами, когда я называю имя этого режиссера, стоит айтматовская интерпретация Тополька. Ой, апа! Өтіп өтіңізші бұлай қарай. Сізді жеттің салмақты күні. Бұл жерден өзімнің қашан кетерім белгісіз. Ой, апа! Өтіп өтіңіз деймін. Немене, цирк көріп тұрмысыз? Театр Талгата Кеменова – это театр о человеке, через человека и для человека. И мне кажется, это высшее, что может быть в современном театре. По крайней мере, мой символ театральной веры связан именно с таким театром, где есть жизнь человеческого духа. Она есть в этом спектакле. Қызбын дейді. Қыз болсаң, сұлу мұсың, а? Кешіріңіз. Сұлу десе сұлу екенсіз, а? Әттең аяғыңызда туфлиіңіз болар ма? Она погружена в национальный характер. Она погружена в мировоззрение, миросозерцание казахское. Это спектакль казахской культуры, казахского театра, но на почве психологического и очень красивого метафорического театра, когда соединяется язык психологический с языком символическим, метафорическим. Если погружать его только в психологию, только в быт, только в историю, в сюжет, это оторвать что-то очень существенное от Айтматова. Вот мне кажется, Кеменов создал в этом спектакле объем. Есть правда жизни, но есть правда космоса, есть соединение человека со звездами, с вечными ценностями нашей жизни. Ведь что наша жизнь? Это же очень просто. Она, конечно, игра, как утверждали русские классики, но наша жизнь – это рождение, любовь, смерть. Здесь любовь и трагедия, и разрушение, катастрофа. Когда он пригласил меня в Алмату поставить спектакль «Коварство и любовь», я, прежде чем приехать, я сказал, я хочу посмотреть артистов.